Түркістанда қала жастарының қатысуымен әскери патриоттық жарыс өтуде. Шараның басты мақсаты жас сарбаздарды ұлтжандылыққа, отан қорғауға тәрбиелеу. Қалалық жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен айтулы доданың өтілуі жылдағы үрдіске айналған. Биыл да өтіліп отырған жарысқа жоғарғы оқу орындары, мектеп оқушылары және жас сарбаздардан құралған 10 командалық 100-ден аса жас патриоттар бақ сынауда. Нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқымындай жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемін. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңырымды әуелеткен кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, түрі болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда нетерем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жетатамды жаттай алмай келерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, қонақ жайлық жайын білмей кетерем. Қымыз шұбат қазық арта құртпайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Тіл қазақ, мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, түрі болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Мен Мылтықбай Бекболат, Түркістан жоғары медицина колледжінің арландар тобының взвод командирімін. Біз бұл сайысқа бірінші орын, яғни өзіміз жеңіп шығу үшін, өзіміздің мықты екенімізді дәлелдеуіміз үшін келдік. Және де мен өзім автомат арқылы жер бауырлап жүру сайысынан бақ сынамақшымын. Бүгінгі сайыста қарсыластарымызға сәттілік, ал бізге жеңіс тілеймін. Біз бұл сайысқа өзіміздің әскери патриоттық сана сезімімізді ояту үшін келдік. Және де біз Түркістан жоғары медицина колледжінің студенттері, жалынды студенттері, өз еліміздің патриотымыз. Командалар жеті сайыс түрінде сынға түспек, атап айтқанда мергенді, қиындықтардан сүрінбей өту сынды бағыттарда бақ сынады. Биылғы өтіліп отырған жарыстың алдыңғылардан ерекшелігі медициналық көмек көрсету жарысының қосылғандығында, дейді ұйымдастырушылар. Жалпы шараның негізгі мақсаты 7 мамыр отан қорғаушылар күні және ұлы жеңістің 74 жылдығына орай, сонымен қатар елбасымыздың жас сарбаз жобасын осы Түркістан қаласы бойынша жүзеге асыру болып табылады. Сондай ақ жастардың бойындағы патриоттық сана сезімді, рухтық отанға деген құрметті арттыру негізгі бұл шараның мақсаты болып табылады. Бұл шара бізде дәстүрге айналып келе жатыр. 2018 жылы дәл осы жерде, осы жеңіс күніне орай осындай үлкен шара өткізген болатынбыз. Сол жерде осы алғашқы пән мұғалімдерінің өздерінің ұсыныстары бойынша осындай шараны жыл сайын өткізіп тұруға ұсыныс білдірген тұғын. Осы ұсынысты біз қалалық жастар ресурстық орталығы қолға алып, қала әкімінің қолдауымен осындай шараны қайтадан жандандырып отырмыз. Биылғы жыл енді жастарға жылы деп, жастар жылы болғанына байланысты осындай шараларды біз әрмен қарайда көптеп өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Өтілген жиын жастардың отан қорғауға деген сезімдерін арттыра түсті. Бақ сынаған барлық топтар жарыс соңында құралақан қалмайды. Жүлделі орындардан көрінгендеріне ақшалай сыйлықтар қарастырылған. Атап айтқанда, бірінші орынға 40 мың, екінші орынға 30 мың, үшінші орынға иеленген екі командаға 20 мың теңге бөлініп отыр. Көркен Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.